Аймақта өз ісінің нағыз шебері атанған білікті мұғалімдер көп. Олар оқушыларға сапалы білім берумен қатар ұрпақ тәрбиесімен айналысуда. Сондай-ақ заман ағымына сай технологияның да тілін меңгеріп, түрлі әдіспен оқытуға тырысады. Тіпті онлайн блоктар ашып, жаңаны үйретуге ниетті. Евгения Леонова мамандығын мақтаныш ететін математика пәні мұғалімі. Оқушыларын өз баласындай көреді. Сүйіктісімен айналысқан ұстаз білім ордасын өзінің екінші үйі деп санайды. Мұғалім мектеп табалдырығын аттаған сәттен бастап, өзіне жүктелген міндетке жауапкершілікпен қарау керек екенін жанымен түсінеді. Бүгінгі күні қолданысқа енген заманауи технология жұмысымыздың бір бөлігіне айналды. Аз уақыт ішінде өз тиімділігін де көрсетіп үлгерді. Ең алдымен уақытты үнемдейді, дейді Евгения Леонова. Мәселен, блок құру идеясы өткен жылы пайда болды. Алдымен шағын мектеп сайтын құрып, әртүрлі бағдарламалар ойластырып, тіпті редакторлықпен де айналысқан. Кейін бұл қызығушылықтары үлкен бір арманның орындалуына әкелді. Ұстаз өз блогында 5-11 сыныптарға арналған математика тапсырмаларын егжей-тегжейлі талдайды. Ал мұндағы басты мақсат ата-аналар мен педагогтерге көмектесу. Вообще видеоуроки можно снимать в разном формате. Қазір Инстаграм желісі өте танымал, 1,5 миллиард қолданушы соған дәлел. Жасы бар, жасамасы бар, барлығы пайдаланады. Оның ішінде әрине ұстаз да, оқушы да, ата-ана да бар. Бірақ кім қандай мақсатта қолданады? Әрине жұлдыздардың, танымал тұлғалардың немесе туған-туыс, дос-жаранның өмірін қарайды. Мен өзге педагогтардың, әріптестерімнің жұмыстарын көремін де, дәл солай немесе одан да жақсы жұмыстарында салам ба деген ой келді. Негізі бейне сабақтар түрлі форматта жасауға болады. Менде графикалық планшетте бар. Мен осы планшеттің және алдын ала дайындалған презентациялардың көмегімен әртүрлі күрделі тақырыптар, бағдарламалық тақырыптар бойынша бейне түсініктеме дайындаймын. Ирина Бутова да YouTube-те өзінің оқыту блогын жүргізеді. Бірақ сәл өзгеше форматта оқушылар қолдан келгенінше көмектеседі. Оның айтуынша, балалар физиканы жақсы көріп, тез түсінуі үшін сабақты қызықты және түсінікті тілде өткізу керек. Мысалы, оқушылар 3D модельдеу курстарында физикалық модельдерді құруды жақсы көреді. Как по 3D моделированию учащиеся разрабатывают. Қатысушылар түрлі физикалық модельдерді ойлап табады. Мысалы, коронавирус моделін алсақ, біз оны бағдарлама жасай аламыз. Балалар маған өз модельдерін жібереді. Содан кейін біз оларды сабақ үстінде қарастырамыз. Айта кетейік, біз қызықты тапсырмаларды таңдаймыз. Онда студенттер тек мәселені шешіп қана қоймайды. Сонымен қатар, мысалы, асханадағы қыз тамақ ішіп, осылайша бірнеше калория тұтынған сұрай аламыз. Сіз қандай энергияны жұмсағаныңыз және осы энергияның қалпына келтіру үшін не істеу керектігін есептей аласыз. Педагогтер заман ағымына сай болуға тырысуда. Олар стандартты білім беру жүйесінен бөлек, өздері де үнемі ізденіс үстінде. Сабақты қызықты әрі түсінікті жеңіл жүргізуге тырысады. Сая Жарасқызы, Фатима Мағзумова, Хасенова, Ерсайын Сәттібаев, Алтай Ақпарат.